Рухани жаңғыру бағдарламасының жүзеге асуы бойынша Жамбыл облысында нәтиже аз болып тұр, бірақ атқарылған жұмыстарда баршылық. Бұл туралы облыс әкімдігінде өткен кеңесте айтылды. Аймақ басшысының орынбасары Сұлушаш Құрманбекова бұл бағыттағы жұмыстар әсіресе аудан көлемінде толығымен жүзеге аспай келе жатқандығын жеткізді. Толығырақ тілші тарқатады. Рухани жаңғыру бағдарламасы бірнеше негізгі бағыттардан тұрады. Оның ішінде облыс көлемінде жүзеге асуы тиіс арнайы жобалар бар. Ал кейбір аудандарда жоспарлы жұмыстар толығымен жүзеге аспаған. Яғни мамандар жұмысына немкеттілікпен қараған анықталды. Салдарынан жалпы көрсеткіш көңіл көншітпей тұр дейді облыс әкімінің орынбасары. Облыстағы атқарылып жатқан жұмыстарды көрсете білу сіздермен бізге байланысты. Жақсы жұмыстар атқарылып жатса, кейбіреулерін сіздер көрсетіп жазбасаңыздар, біз оны алмаймыз ғой, қаяқтан аламыз мысалды. Ал енді бір жақсы тың жобалар болса, бір ерекше бір жетістіктер болса, сіздер көрсетулеріңіз керек, біз оны республикалық деңгейге шығаруымыз керек. Кеңес барысында көтерілген мәселе жан-жақты қаралды. Өз кезегінде басқармалар біздегі ақпарат саны жобалық кеңсеге дұрыс жетпеген десе, аудан әкімдіктері кемшілікті түзейтінін атап өтті. Ал жиын қорытындысы бойынша Сұлушаш Құрманбекова іс-шаралардың санын арттыруды тапсырды. Сондай-ақ бақбеттерінде атқарылған жұмыстардың жарияланып тұру керектігін айтты. Мұнан өзге жауапты басшыларға нақты тапсырмалар жүктеді. Аят Асқарбекұлы, Санат Аралбек, Нұрбол Қыстаубек, Жет-Жет Ньюс.